Сәлем, сенімен Жико, достар. Бұл жаңа Прошу прощения, но я не говорю по-исландски. Чем могу помочь? Блок түсіруді бастады. Бұл жерде осыны қосқанда төрт видео болады. Окей. Төрт болады. Короче, Армани достар. Е? Пранк па? Қашан? Қашан пранк түсіреміз? Е, жақсы келген соң пранк түсірейік та, жақсы екен, пранк жасаймыз. Біздің жақсы келген соң оған пранк. Осы үйге алып айтпасам да тезірек келеді, нормально. Ол бірінші тоқсанда келмеді, екінші тоқсанда келеді, үшінші тоқсанда келмейді ау, білмеймін. Келе ма, келмей ма? Егер келсе, пранк түсіреміз. Соны келсін деп айтыңдар. И ол қанша оқиды деп ойлайсыңдар? Нөл оқиды, нөл абай оқиды. Достар, соған пранк жасаймыз. И уже ол 3 ай демалыста келу керек, по-моему. Сабақ біткен соң. Демалыста. Қашан келеді, білесің ба? Келмейді. Келеді ғой. Келеді ғой, Бірақ қуасың сен. Өзіміз үйіне барамыз. Сол үйінде түсеміз. А, иә, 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 достар, біз оның үйіне барғанда пранк түсіреміз. Ну, нормально. Уже бір апта, бір апта бүгін. Бүгін, ну, сенбі дейді. Сенбі ма бүгін? Бүгін үші. 3 қараша, сенбі. Ну, хорошо, біз уақытын өзгертеміз. Ну, уақыт аяқталды. 2 минут болса, 2 минут болады бұл видео. Неге десеңдер, сол, короче, сол зомби.